Ресми Астана Карабақ аумағындағы жағдайға қатысты мәлімдеме жасап, Қақтығыстан тараптарды ұстамдылыққа үндеді. Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігі Таулы Карабаққа қатысты жағдайды мұқият бақылауда. Жанжал аумағында оқ атуды тоқтату тәртібінің бұзылуына және адамдардың қаза болуына қатты алаңдаушылық білдіреміз. Тараптарды ұстамдылық танытуға және оқ атуды тоқтату туралы уағдаластықтарды қатаң ұстануға үндейміз. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының Таулы Карабақ мәселесін реттеу бойынша Минск тобының күш-жігерін қолдай отыра, жанжалда тек қана бейбіт жолмен шешу қажеттілігі жөнінде ұстанымызды қайта растаймыз делінген хабарламада. Еске салайық, 1 сәуірде территориясы даулы Таулы Карабақ аумағында қарулы қақтығыс орын алғаны белгілі болды. Әзербайжан мен Армения уағдаластық келісімін бұзған үшін бір-бірін айыптады. Ал бүгін Әзербайжан тарапы атысты тоқтатқан мәлімдет, бірақ Армения билігі бұл мәлімдемені растамай отыр.